Lobbas'ın tarihi konu olsun. Diyerek, değil. İmenlerimizin koyu katılıyoruz. Ünlülerinin kutsal kesiminde atıp kutlu olsun sizlerle de. Tek kana koy olsun toyla gibi kubiyelere de. Şıbınım şıbınım oynadık geri sırladım. Sırladım şaşmalım. Erdoğan'ın ülke şaşmalı var ya nedir? Ülkeme aydanı bugün Türkçe bir şey tuttun. Polyakız böyle olsun. Ulan şişin rahatlar. Rahmet Allah. Bunu özlerinin canavı tuha boylarındaki bağır zaptı solarına sınırıp öz buna Kazakistan'ın bir buruşun ıslaytın mıklı şey etmesin. Köktür köktür basına çektir. Ansağın armanlarına boynavan boylarına dileken dileklerinize köktür kısıtlarınızda Maydın Bazdalı'nın şaşayın batabiden şeyimsi gibi Jasqa toqan xalqımızın şehrimizin əvvəl jasqızan baxdıl. Köbeytib işinikmen kisilikti boyuna şapsınlı şeğandırıl. Damıtıp özgen sayın özgülükti seyraytın atanasını imandırıl. Adamın basbaylığı bilim edip bilimde kan şansatı köydesini seyğandırıl. Kendinin bas düşman şeytan edi şeytanın kendinin mələketti tübebeyle seyğandırıl. Kendisi bas düşman nəfsi olan nəfsin şeğirmenin takvada imandırıl. Soğukluğunun tülgelerinden aman olsun bayda kiletli bereketli kıygandırıl. Kayıla çözümülgün Dawud deyinlisin de altı basa şırandırıl. Kayıla çözümülgün 18 yıl Ayıp Aleyhisselam'da kölmüs olan şalındırıl. Mahkoma kazıbeti ahba, mahkoma cennette adatırıl. Allah'a atışkan bilimden maydabı deyin tamandırıl. Kazaklar, Tayvan'ın bası bozup Kazaklar'ın köyü, Rehmetmen kimi kandayı tabandırıl. 300 jinalanan avlayday kalkına faydası yok kadamdırıl. Adayda 500 jinin tamaklarına jomantay sakip olan nağdırıl. Jekuez oncağına karşı yapman şortanday naysızdaman batındırıl. 15 yaşında şavan, ızrağın, şaba şıkkan, şapman şabayday ol, olmasa kaysı baytın konayday ol. An oğlan kapıda 18 jauna kamaksa da 20 tavuk kutulman yerkörükte arttırılır. Şaykastan 1000 adamdan avay dayın kalkın ayta sözün tabandırıl. Oğuk jauksa da avjaumen oyatmanday bölgündek kaysıpağın batındırıl. Baylıkta aşağı dilgen sertbay dayı ırınga talaplı oyunu zeyindirıl. Oğun kılık talabımen masırlığı kütürk kalkanda peyildirıl. Barışbay Mäskeu'ne mınaylı Maңғыстау деп, Дерекізбей көршілерге алып қалған есептей ақылдырыл. Дүниеге қызықтаған қонай басшымыздай ағатал ақниетті адалдырыл. Сөз мәйе қашап айтқан қашағандай алашқа атып шыққан ақындырыл. Оң болып шешімде иман мен мәртебедей дуалаусыз тақындырыл. Адай кезін Ашхабадтан бөліп алған туған ез атамыздай таңындырыл. Халқының бағытына қызмет жасап отан үшін отқа кеше от кешенін жалындырыл. Адам бұл азаматтан ең бастысы халқынан арыз кетпес жақындығын. Аллаху акбар. Керемет міне көре алмағандар болмаса шапалақ қояйық та. Sevimiz sütümde
көрімді болсын, өнер білімге икемді болсын, бәйтеректей бойшанда өрін өшін көркенді болсын. Жақсы жолды таңдасын, жамандық тәлім алмасын, жаналардың дәстүрі жаңаласын, жалғасын. Шұғылар күн жұғап күн шалмасын, өпіғат боп-боп жұқсы қалмасын, қырындай бейік санмасын. Адал ары жалмы жал, адал ары жалмы жал, адал бәді құрғыларынан қалмасын. Абай Шоқан Ахмет Міржатып, маған мұқандай таңғарылсан таңбасын. Әмін, әмін, әмін. Айтқаныңыз келсін, сізді бірақты үлкен ата басын айтқаны ке бастайын, қайшымызды берем ойызатымызға. Олды жеңілі болсын. Әмін, айтқаны болсын. Төбе жаштан ала қойыңыз, төбесі көпке жетсін, арманы бейік болсын деген ниетпен. Айтқаныңыз алда разы болсын, алда қабыл етсін деймін. Я бісмиллах, рахман. Бісмиллах, мінеке, мінеке, әдір жақсы болады. Маңдай шашан ала қойыңыз, маңдайы ашық болсын, ашық жарқын, азамат болып өтсін деген ниетпен. Айтқаныңыз болсын. Қонаққа шашан. Самай шашан ала қойыңыз, жақ жақты, алғыр, пысық, балапан болып өтсін деген ниетпен. Бар. Келесі жерге шашқан ауыз, өзгенде ата әкешесінің, ата анасының тіл алғыш балапаны болып өтсін деген ниетпен шашу құтты болсын, оң болсын. Ал енді шашуды шашпайыңыз, сол кезде рәсімге дейін барлығына шашқан екен. Атынан сый құрмет. Мына бұрынғы кезде
Kazanları, ölçüleri, atalarlarımız. Kurt şaşaydı, ürümcük şaşaydı, kolundan şaşaydı şaşaydı, kolundan avaçlıktan her yıl bilme şaşaydı. Her yıl bana gittiğinden her şeyden sanıp alabiliriz. Bu yüzden buradan çıkan benim zarım bana taşın bayrasına, solun bayrasına verildi. Solunu resimde bulundumun sarkıdımız kısmına, bu yasa bakmam, sirk kudanın şamrağına, şamrağımlarımız elde edin. Bitmiyorsun de, bana ne? Kasabanın dışında 95 yaşındakın kocanın kulüpleri şakak diken adamın da gülüsü var. Kuzma kuz kulundan, kuzmayın gülüsü kasandım. Bugün kullanaslar zaten yiyecekler, şaşak kalır. Bu işleri kim yiyemezsin? Amin, amin. Kalkmasakın kutlu olsun. Tamam da, ben kulüpler kavga olsun da sorun şamrağına. Бәрекелді мәлекей, өз қолдарымен дайындалған, 90-қа келген әжелеріміздің дайындаған сый құрметі шашақтары міне үйдің той, үйдің төрінде ілулі тұрсын деген ниетпен табыстап жатыр. Ал құтты болсын, Серік ағама. Кемер, бұнда арнайы және сосын мына Adam kudagaydın kumarası olup istedikleri, kudagay yok, jetman demikten kudagaydı. Gaji kuda? Yine de kudagayga. Bu, kutlu olsun. Bu sağağa? Bu sağağın, bana yakın şaşaktı, aynan kudagayga gelenin. Aynan kudagay? Yaşlar sürüp geçirdi ağzına. Kerimet, kerimet. Kerimet. Kerimetim şasalına sizge elu. Ay. Bana bu sizge. Kutlu olsun. Kerimet, kerimet, kerimet. Bana. Kerimet'in bir diye olsun da şaşak paylak kerimet. Sonumun, kelinin, ertenin, ertalık dolganda tolgağı jeğil olsun, tolgaksız olsun dep ırımdan sürer edim. Ya, ol kızıma atılgın zatım dep, ol köşümün istek vergen zatı dep, oğan menin rengimden yok mu? Elde de rengimeyim. Bağırın, baldar bakıttı olsun. Başlamadı. Başta istek kalakta, sonundan ben bir ülken Osa ak şeyde adamlarına arnak ekeliğe kolum tiydi. Sonduktan buna bozumda... Kolunuz yet kormesin. Bozumda kan yükçaklarına Allah buyursa tarı da toy bütüp oturmuz. Sonunda salgazlar de bozum oynayman. Sağına bozum. Kayısının balası kelin alay tek dur. Ülken her günün kızı Akmayla. Benim Akmayla. Ой, бәрекет. Рахмет, рахмет. Рахмет, әже. Азғантай сыйлығымыз бар. Құда қолыңыз құтты болсын. Жиендердің шашынан жарқа жүзге келіңіз. Мына ақшалай сыйлығымыз. Енді мына Абай мен Назерке өздері ұйғарған Осы өткенде сөздің шыны керек, мына кішкентайымызда жас, бір жасқа толып қалды, не істейміз, атап өтсек қалай болады деп, мына Абылай мен Назерке ой салғанда сөздің шыны керек, әуелі аула бірінші кішкене өткенде апамыз от елден өтіп кетті, қалай болар екен, той тойлап жатқанбыз деп біріншіде сауырсақтап едік, бірақ енді артынан салмаққа салып мына Назерке мен Назерке ауылға келгенде үлкен беташар тойын жасадық та, бірақ үлкен ресторанда мына пандемияға байланысты той болмай қалды. Тағы да қайтарғандай болмайықшы, осы жастардың көңілін қайтармайықшы деп осындай
uygarımda gelip akşamda jasaydığında uygardık, aytpese endi Kırsılı apamız ozup eger jana darpalarımız eger bolganda budan da dostlarda köbürek şakıratın şakırımız mümkün et endi bırak Allah'ın talabı osulay bol bırak endi sol Kırsılı apamızın jana darpalarımızın ruhları elemzelep jatkan çıkar Abılay men Nazirkeke Allah razı olsun өздерінің осындай сауғызды жолын жаңағы Күнсу апамыздың құрмет үшін рухы риза болсын деп әне және де біздің өзіміздің айналадағы ербалдардың үлкені деп өзімнің қатарым деп елдің азаматы деп жиен әзіретке жол берген екен және оны біздер бірде бір ауыздан қолдадық ал жиенжан жарқырап жүре беріңіздер қолдарыңыз құтты болсын тек қана бір елдің жақсы азаматы болыңыз жарқырап шауып жүре беріңіздер біздің жиенімізге елді мына өзі имандылықта жүр сондай елдің азаматы азғантай сыйлық мына енді ақшалай беруге де болар еді бірақ мына сыйлықты нағашыларының атынан берілген естелік деп жүрсін деп қолыңа ал үлкен азаматтар айтып жатырған осы наурыздың алғашқы күнінде болып бірге осындай жылдың басында ендігі осы келер жылымыз жақсы жыл болсыншы құт берекесімен ырыс несібесімен үлкен осы елге жақсы сондай жыл болсыншы жан жағымыз басымыз аман деніміз сау бауырымыз бітім болып жан жағымыз тумаластарымыз ел аман болып тек жақсылықта осындай той тойлап жүруді алла нәсіп етсінші деп осындай осы жаңағы көктемнің алғашқы күнінде ұйымдастырып жатырған жайымыз бар шал кемпірдің баласы деп апамға үлкен дұғай сәлемдерді айтып жатыр енді себептерімен денсаулығына байланысты жете алмай қалды бірақ енді біз қалайда апа егер мысалға апа неге келмейсіңіз деп біз сондай ұсыныс айтқанда келуі мүмкін еді ол да өзі елпілдеп келгісі келіп ниеттенген бірақ біз енді апа енді алла қаласа бұл тойдың арты болмасын алла қаласа әлі талай той болар сіз егер аман жүрсеңіз ананың тілегі қабыл деген жүзге жетіп деніңіз сау болып достар барлық жақын жуықтар ешкерде өлім жаратын ештеңесі жоқ бәрімізге де алла разы болсын тек жақсылықта тойда кездесуді алла нәсіп етсін той той қаласа берсін әмин мана басталған тойға мәресіне жетіп қалды тойын біршама жақсы шығар деп ойлап отырмын баламыздың жасы құтты болсын қақтардардың дені сау болсын ата анасының дені сау болсын жұмыстары жемісті болып өсіп өркендей берсін осы балаларға жинағанымыз осы бала шағамызға немере шөберелерімізге шашыла берсін үйімізде тек той болсын балдардың отбасылары аман болып жапырақтары жайыла берсін жан жаққа өсіріп жатқан кішкентай бүлдіршіндер аман есен өсіп өздеріндей үлкен азамат болсын алдағы үлкен ата әжелеріне нағашысына бәріне тарта берсін деймін ал барша қауымға үлкен рахметімізді айтамыз осы тойдың аяғына дейін жылап біздің көңілімізге қарап отырғандарыңызға үлкенбек рахмет сізге той тойғыласын өмір жасы ұзақ болсын тақназардың дені сау болып той тойғыласын ешқашан да жаманшылық көрмей мына отырған үлкен кісілер бәйтерек болып аман есен отыра беріңіздер денсаулықтарыңыз мықты болсын әмин той тойғыласын ал басқа рахмет айтамын бүкіл көтеріп қойды көтеріп отырған мына құрдастарға мына құпаластарға бәріне рахмет айтамын бәріне апаларға жеңгелеріне ең біріншіден осы жерде нағашымыздың мынау рестораны бізге көптеген көмек жасап жатыр қайнағамыз бен абысынымыз қазір шаруалар болып келе алмады мына жерде үлкен нағашымыз отыр мына жерде келін балдар отыр рахметімізді айтамыз үлкен рахмет айтамыз бұрында да осы абылайдың тойын өткіземіз деп едік сол немен осында өткізіп жатырмыз осы кең сарайдай жерде аман болайық сау болайық
Yeni bir zaman çarpmasına çalışıyoruz.